Sen misin? İyi ata. Ay babam, kayda yürüsün. Keşiktin var. Niye bugün kömür gün yoktu? Oy ata. Şaşırdım. Uf. Ay. Şaşırganız. Men senden dalağa çıkıp serbendip kaytam dep turmam. Ata, kaydağı serbendegin айттым го жаны, шаршап турмун деп. Карным да ашып кетти. Сага не болгон ахле бухле? Ата, айттым го жаны, шаршап турмун. Соңгу сабак дене шынықтыруу болду. Сен сылтауратып бухлеген жаман адетиңди кой балам. Adam degen şaşadım, kaşıdım, çalıktım degen de aytpa kerek. Nege ata? Ay senin ühülügün mağan da katti et bolum. Bayağıda bir jigittin kartanası bolupdı. Kündördün bir günde älge anası nawkastanıp töşek tartıp qaladı. Tıngdap otursın ba? Содан жигит анасына керек жарагын алмакчы болуп, карайласатын болуп, орманга барып отун чабып, базарга сатып күнөлтүп жүргөн экен. Энди жумуш ауыр го. Ауыр болгонуна шаршайт. Кешкисин үйүнө келгенде баласынын жагдайына карап анасы "Балам, шаршадың ба?" деп сурайт экен. Сонда баласы анасынын көңүлүн жыппайын деп "Жок анашым, şaşamadım" deyip cevap katıp. Bırak şimdi ağır jumuş soğundursun ba. Bir günü üyine gelip şaşagan jigit oşaktın basında oturup üfüleydi. Sonra baykagan anası balasının jağdayı janına kattı batıp tünümen wayımdap jüreği kısılıp таң ата жан тәсілімен жетіп алды. Міне шешесінің қазасына жігіт өкіне, жылайды, өкіреді, бірақ амал қанша. Содан бастап ата анамның қасында отырғанда үфлеме, сенің үфлегенің ата анамның жанына батады деп тыйым сала бастапты. Түсіндің бе балам? Түсіндім ата. Енді күрсінбейм. Әп, бәрекелді. Ал енді тағы ұрағыңызда пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллам дүниеге келгенде Ибліс қатты қайғырып "Ах, ух" деп күрсінген деседі. Көрдің бе балам? Міне адам осындайға қарап сабырлы болу керек. Сабыр түбі сары алтын дейді атам қазақ. Сабырлы болсаң барлық нәрсе өз орнына келеді. Ұқтым ба балам? Ұқтым. Бұл жаман әдетті қайталамаймын. Бәрекелді. Серуендеп қайтамыз ба онда? Кеттік.